Құрметті Жұлдызы Жұп жобасының көрермендері, ұйымдастырушылар, әділ қазылар алқасы, қатысушылар, біз енді қана екеміз осы жобаны ары қарай жалғастыра алмаймыз. Осындай ақпарат айту мен үшін өте ауыр. Осы жобада финалға дейін жетіп, сіздерге талай өнер көрсеткіміз келіп еді. Өкінішке қарай бұл жоба осы кезде, осы жерде біз үшін тоқтап тұр. Қатысушыларға сәттілік тілеймін. Оның себебі бар, қанайдың өзі ары қарай жеткізсін. Қайырлы кеш, Жұлдызды Жұп бағдарламасының көрермендері және қазылар алқасы. Мен сіздерден басымды кешірім сұраймын. Олай кешірім сұрап отырған себебі мен Жұлдызды Жұпқа қатыспаймын және де қатыспауымның себебі өзімнің отбасыма байланысты. Сол себепті мені дұрыс түсінулеріңізді сұраймын. Барлықтарың білетін шығарсыздар енді. Бірінші орында әке шеше тұру керек. Айып етпеңіздер. Мен сіздерді жақсы көремін. Аман болыңыздар. Неге? Жағдай осындай болып тұр. Қимай қоштасамыз. Осы жобадағы фавориттердің бірі еді бұл жұп. Жарқынай да, қанай да, сондықтан да енді бояуында келтіріп атқан, оның үстіне жалпы осы сахнадағы ұжымдардың ішіндегі барының витамині десек те болатын еді. Қанай бәріміздің көңілімізді көтеріп отыратын, ештеңеге қарамастан. Сондықтан да енді еш қиындық болмасын дейміз керек, бірақ өкінішті шынымен де. Мың жерден ол танымал болсын, жұлдыз болсын, супер мега жұлдыз болсын, бірақ халықтан үлкен емес та. Мына ұлттық арнаның көрермені бар ғой. Отбасылық мәселе мен мемлекеттік мәселені шатастырмау керек та. Ұлттық мемлекеттік деңгейдегі, халықтық деңгейдегі нәрсені. Отбасы ол отбасы. Ол өзіңнің жеке басыңның мәселесі. Ал мынау енді бүкіл елге ұсынылып жатқаннан кейін жаңағындай бір бүйтіп қалды, сөйтіп қалды деген сияқты нәрсе, мен түсіне алмайды екенмін сондайды. Сен ел үшін қатысқаннан кейін танымалдылығыңды да бұлдаудың қақысы жоқ. Сен халықтан үлкен емессің. Өнерпазды өсіретін де, өшіріп жіберетін де халық. Осыны білу керек. Рахмет, енді пікірлеріңіз орынды, құрметті төрешілер. Дегенмен жағдай осылай болып қалды, бірақ бізде жұлдызы жарқыраған жұптарымыз баршылық және кезекті мерекелік эфирді одан әрі жалғастырайық. Өнерпаздар сахнаға шығып өз өнерлерін көрсетті. Сәлден соң бағалаймыз оларды. Дәл қазір бүгінгі шығарылымға тағы бір шолу жасап өтейік.